мәжбүр еттің деп әуендетіп жүрген әншіге қандай айып тағылуда. Даудың басы Дайрабайдың көк сиыры демекші қыздар қауымнан түскен арты естеген. Бұған дейін әнші бойжеткендерді көзбен шешіндіреді, қызғымар деген сөздерді де естігенбіз. Алайда сұхбат барысы әдеттегідей тілшілердің емес, әншінің ішкі істер басқармасының мекен жайын сұраумен басталды. Сонымен еркін, сіз не білдірдіңіз? Енді анау айтып, қылық дейтіндей мен іштеңге істеген жоқ сияқтымын, енді қыздар қойыңыздар үйтіп айтпаңыздар. Демек, қыз қырғынға көз салуды қойғаныңыз ғой. Жігіт болғаннан кейін, бірақ енді қызға қараймыз әрине. Таңдау керек, соның ішінен бір өзіңе келеді ау деген қызды таңдау керек әрине. Сері жігіт қыз таңдаймын деп жүріп, басын пәлеге ұшыратып алмаса болғаны. Сонымен... Руды дейсіз ба? Руды демекші, сол бір ағалармен кездесу керек болды. Бұл адресті білмегеннен кейін өзіңізден сұрап жатқан ғой. Еркіннің жасылығын асырып, жамандығын жасырып жүрген ағалары кім екені беймәлім. Дегенмен ағаңызға сеніп, көп тентектік жасаудан аулақ болғаныңыз жөн. Оның үстіне таңдаған тазға жолығады. Әнімде өзің, әнімде өзің жауап. Егер де барлығы түсінікті болса, әңгімеміздің басын шығармашылығымызға қарай бұрсақ. Күзге жақын Ринат Албакировтың махаббат баға деп аталатын бір әні бар, сол әнге бейнеклип түсірсек деген бір жоспар болып тұр. Әншінің сахнадағы төлқұжаты оның бейнебаяны. Бұл құжаттың режиссері кім болмақ? Анау айтқан режиссердің көп жұмысы керек емес деп ойлаймын. Дегенмен қазіргі таңда идеядан қымбат нәрсе жоқ, ал бейнебаянға ой беретін, ажар қосатын режиссер екені мәлім. Арнайы маманның ісінен бас тартудың басты себебі қаражат мәселесі болуда әбден. Менің жалпы продюсерім өзі мамандық бойынша өзі режиссер. Сондықтан бұлай арнайы шағырты болған мынандай сюжет керек деп айтатындай ондай қиын әңгіме емес. Продюсеріңіздің қандай деңгейде кәсіби режиссер екенін уақыт еншісіне қалдырамыз. Сөз бен істің нәтижесін бейнебаян көрсетер.